Қаңтар оқиғасына қабырғамыз қайсат, тыныштық басты байлық. Бұл Жауқаштыдағы LA-155-4 түзету мекемесінде жазасын өтеп жатқан әйелдердің сөзі. Тақырыпты тілшіміз толықтырады. Қып-қызыл шоққа аяланды, көзіме жасын толады. Ойласам қазір сол күнді, қаншама ана қоштасты. Болашақ сендерде жастарым, татулық болсын әрдайым. Бұл түзету мекемесіндегі қазақ қызының қаңтар қасіретіне арнап жазған өлеңі. Өзі жаңылып жаза басты, темір торда отырып бодауын берді. Енді өзгелерді қателеспес екен дейді. Бұл күні түрме тұрғындарына қаңтар оқиғасына қатысты әзірленген бейнероликте көрсетілді. Қиратып шағу, ұрлау, тонау, өрт қою, кісі өлімі. Міне бұл кадрлар арандатушылар тудырған жаппай тәртіпсіздіктің салдары. Ал мұндағы қара көздер туған елімізде енді тек тыныштық болса дейді. Конечно, мы благодарны нашей администрации за то, что бізге осындай мүмкіндік туғызып отырған түрме әкімшілігіне алғысымыз зор. Әрине, қаңтар қасіретін бейнебаянның ішінде жүргенде әсерде отырып көрдік. Өте ауыр жағдай. Ешкімнің басына бермесін. Енді ешқашан аналардың көз жасы төгілмесін. Елімізде тек тыныштық болсын деп тілеймін. Бүгінде аталмыш түзету мекемесінде 551 әйел өз жазасын өтеп жатыр. Олардың 270-і әр түрлі жұмыспен қамтылған. Басым бөлігі киім тігу цехында жұмыс істеп нәпақа тауып жүр. Мұнда олар уақыттарын босқа өткізбей, тура жолға түссем деген ниеттерін бекемдейді. Сондықтан еңбек етуге ынталылар саны аз емес дейді түрме жауаптылары. Орташа айлық жалақысы қазіргі таңда болар жаңағы 30 000 көлемінде, одан да жоғары ақша алады. Ол 30 000 ең жоғарғысы 160 мыңға дейін алады. Осы үшінші қабатта жылыжай орнату ойластырып жатыр, жұмыстар жүргізіп жатыр. Алдағы уақытта 25 адамдай жұмыспен қамтылады. Сонымен қатар мұндағы жазасын өтеушілерге әр түрлі қол өнірмен айналысуға да мүмкіндік бар. Олар өз шеберліктерін көрсетіп, әр түрлі ұлттық бағыттағы бұйымдар жасайды. Сурет салып, би үйірмесіне де қатысады. Дегенмен Жауқаштыда өмір есігін ашып, осындағы балалар үйінде тәрбиеленіп жатқан 37 нәрестенің тағдыры кім-кімді де алаңдатары анық. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жомартұлы, Жетісу арнасы.